Қаңтар оқиғасының алғашқы қатысушыларына рақымшылық жасалды. Бұл туралы бас прокуратура өкілі мәлімдеді. Елдос Қилымжановтың айтуынша, қазір атқарушы органдар 878 сотталғанға қатысты мерзімін қысқарту және жазадан босату туралы ұсыныс жолдаған. Тергеу органдары сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында орта дәрежелі қылмысты жасаған 5 күдіктіге қатысты қылмыстық қудалауды тоқтатыпты. Барлық істер бойынша 3000-нан астам сараптамалар жүргізілді. 1249 адамға қатысты 552 іс сотқа жолданып, 1113 азамат сотталды. Оның ішінде 423 жаппай тәртіпсіздіктерге қатысқаны үшін.